Саулар мысыз, хүрмәтлеріміз, заман тәләпләрі, вақыт ритмін ошықтыра. Үлгірі бізімі юқмы деп, қобаланабыз, шабабыз, тұршабыз, тұрмашабыз, біз дәшіл ритмға еріп, күшілі мақсатлар білән яңып ешек. Барлық күші бізіні, зейіні бізіні жиып, алға атлық. Әр яңа туған күнге шаттанып, бейрәм рухы білән ешерге еренік. Исән мүсіз мүхтәрәм тамашашчыларыбыз. Исібізді тұтық бейіклер, ғады кішілерден барлыққа келі, ұңышсызлықлардан құрықмағаннарғына зор ұңышқа иріше. Бізді тау-ташылар көшірілік, қарабәлер тұрғызырлық күш бар. Жыр мұн қазанында қойнап, гүзәллікке сықланып, біз алмаз Гәрәев. Зүлфия Шәмсуарова Манзара тапшырын ижат түркімі білен тапшырыны башларға әзір. Мұның ненде ауырлығы бар бұл Әлфия спектаклінің? Нек дегенде мұнда сөз болмағаштың, эмоциялар юқ. Аны бары тек құршақының қарекеттілері білен, бүтінісін құршақ аша беріге керек. Мені шында ип-па торт келіп шықты біздің. Шейлері кістемді болсын. Икатна деомында Татарстанның Апас районында рәссамларының 44-ші бүтін Россия пленер симпозиумы озды. Әйе! Әйе, көңіл түрінде рухи қанағатлік тудыра тұрған ижатларының бірсі ол рәсім ясау. Рәсім матур келіп шықсын үшін аны ұстайтып ясауғына аз, ең мүхимі үйрек жылысын салып, яратып башқару мүхим, анды картиналар башқаларының да көңіліне хош келешек. Россияның һәм Татарстанның танылған рәссамнары көргәзмә тәқдим итә. Танылған скульптор Эдгар Филиппов җитәкчелегендәге рәссамнар төркеме ике атна дәвамында ашық һавада Апас районының гүзәл табиғатын, танылған шәхесләрен, тарихи урыннарын сүрәтләп, бик күп картиналар иҗат иткән. Ике атна дәвамында Татарстанның Апас районында рәссамнарның 44-нче бөтен Россия пленер симпозиумы узды. Онда 35 ижатчы катнашты. Әлеге вакыт ичендә алар районның төрле авылларында булып, Апасның тарихи урыннары белән танышкан, сәнгать мәктәбе укучылары белән очрашып, осталык дәресләре биргән, шулай ук милли бәйрәмебез Сабан туйда катнашырга да өлгергәннәр. Җәннәт пешмәгәндә иҗат итәбез. Шуннан да Апас безне шап катырды үзенең кунакчылыгы белән, үзенең шушы матур аллы гилле урамнары белән, һәм әлбәттә инде рәссамнар дисанты килеп төшкәченнән халык куанды. Урамда үтеп барышлы безнең рәссамнарны күреп, аларның эшләренә карап, карале безнең эшләр биштәбез матур икән дип шыкланалар иде. 44 мәртәбә килгәннең иң яхшысы шу булып чыкты. Шуннан да шулай булды. Аннан соң инде безне куандырганы, безгә кеч биргәне глава администрации башлыгының бер команда булып, безне шулай якын итеп, зурлап кабул итеп, әңгәмәләр үткәрүләре шулай итеп, экскурсиялар күрсәтүләре шак катырды. Һәм әлбәттә музей хезмәткәрләре, музей директоры анда алып кереп, тарихын бу якның. Бу мен Татарстаныбызның йөзек кашы икән бу Апас каласы. Рафаэль Абы Керемуллин яшлік дусты гармонын гел үзі білен ерте. Жер мұнға көміліп үшлегенде картиналар тағын да матуррак келіп шығады ол. Тіп қынәрі бойынша музыкант көп еллар сәуде әлкесінде үшлеген. Рәсім білен қотлағылы аурудан сама оғып кете. Бұ сәләтіне ол Аллағы тәғаләнің миңа берген бүләгі дей. Әхалық арасында ижат ету қызықлы тәжірибе. Келіп әбилер, апалар, яшлер, оларда жүрділер фотография мекен бұл дұрыс ме деп, қолылар білән етіп қорадылар. Мейден қолышы деп көрсеттім бүтін нешік нелерін. Бек көңілі болды оларға. Апас яғы тау яғы деген ғибәрәне береге келген рәссамнар өз көзләре білән көріп, бұл матурлықны сүрәтләп қалдырырға тырыша. Олы юлдан өтіп кеткенде Апас деген язуын да күріп кетебіз, тышқы яқтан, шетке яқтан қарағанда білекегіне шекілі, білекегіне ауыл шекілі ол. Әміне өзіне кіріп қараға шынды зор, кейін, бек қаралған, құжалығы бек күшілі көрініп тұра. Үйлер, үртлар, ұрамнар сүретінде орнашқаш бек матур болып тұра екен. Бегіректе ұлы көк көйсауында бек таулар. Бейік таулар, матур елғалар бар. Сергей Дмитриев Зәй районы балалар сәнғәт мәктәбендә оқыта. Пленерларда 2015 елдан бирле қатнаша. Қунақшыл районының көңіліне хош келген үлішін картинасында шағылдырған. Қазіргі күнде бұл Апасының тау етәге деп атала урамнары
нинди мотор угунда үзәнгә урнашкан карый-карыйда урманнар, тау итәкләре төшерелә. И бу рәсемдә әле төшереп бетермәгән, шулай көтү кайтып килә, көтү төшеп китә авылга. Агачлар ята, бүрәнәләр, бунда кертәләр, әле кеше баранда. Уйлап чыгарган түгел, именно менә үз күзем белән күреп, шул сүрәтне өстә бетерәсем килә. Пленарның географиясы киң. Чабаксар, Санкт-Петербург, Пермь, Пенза, Ижау барысын да сана бітіріп болмай. Опас халқының ижатшыларға хәйір хақлы болуы, ішлеріне сұқлануы, администрация тарафынан жылы қабыл етулеріне айрым басым ясыялар. Түбәкте өткерген вақыт ішінде мүдәрі сабы опас характерін тұйып та әлгірген. Менің картинам, мұнда Бүләк Ұлықбаша имза картиналарының бірісі болыр ол. Онда шушы опасының музейінен алынған жиһазлар. Шының ең ұртасында тіп фигуры болып тұра. Сонды зор именнен ішленген, оның темірден қышаулары бар. Шыл қышау қырыйында 4 кіші көтәрілік теге соплары бар. Шының білен свай қағалар. Бұл бірден кіші деп аталар бұл. Міне 4-5 кішінің бірден болып свай қағу, а свай ұл негіз. Демек, нықлы негіз болса, мұндағы ертлар зауқ тұрашақлар. Хәм енді мен мұнда көрдім опас характерін, міне шы бірден бола білу. Хәм әйткен ішіне, міне шы свай қаққан көбік қағып, нықлап, жеріне жеткіру. Район жетекшілігі һәм бүтін Россия рәссамнар бірлігі арасында түзілген келішу негізінде бірде ижат етілген әсерлер районға бөлек етілді. Музейға тапшырылғандарын район халқы һәм қонақлары да қорап хұзырлана алашақ. Нинди мақсатшан кішілер, ә мақсатшан кіші тілегеніне ерішер үшін әлі нинди юллар таба. Тілі екен қорбыз өстіріп сота, қолыңнан келсе башмақ бәйлей, болдыра алса торт пішірі. Торт пішіру бірінші қорашқа жеңіл іш болып көрінсе де, оның күйсіз болуын ұмытмасқа керек. Мешінің жылылығын ғана бірнеше градусқа өзгертіп қора, дәмлі ризығын барып шықмас. Бүгін ісі сыр қапшықлары шешілер бізге ПП, яғни файдалы торт пішіруінің рецептін тәқдім етелер. ПП дегіш қорқытып жібердің, ол файдалы екен. Міне шундай торт келіп шықсын үшін. ПП торт, 2 шоколад деп атала, 2 рәтлейінді бұл. Бізге керек болашақ 200 грамм творог, 100 грамм қоймақ, 100 грамм сүт, 75 грамм сахар, песок, 15 грамм кофе, какао и желатин 15 грамм. Міне шыларын бүтінісін блендерға салабыз, и шыннан әйләндіріп, ясырға бұла бік осатқына бұл тортына. Ең бірінші желатин біздің халял, специальный халял желатин алабыз. 15 грамм желатинға 75 грамм су салабыз, и оны жібітірге қоябыз. Ол біздің пока бұларын ясағанда жібіп тұрға дейш. Мен шындай сайқыша, ол көпірешек біраздан, біз ананлары газда әзгіне үретебіз. Башлыйбыз бірінші творог салабыз, 100 грамм сметана, сүт 100 грамм, и 25 грамм какао. Бұл біздің шоколад рәті бұл үшін үшленді. Жібереміз. Бұл әзір болған коктейл шекілі ясалған әйбірімізді. Мен оған құшабыз бұлғатып тұрып. Бек қатты солқында бұрға тиіштігіл біздің бұл ясалған составымыз. Біздің халял желатин білен құшылды состав. Ол әзір. Әзір тортқа бірінші рәтін ясау үшін. Тортның соғытына, остына, оғып шықмасын үшін, мәшіндей қомыр яуыштырып шығаммен. Бірінші рәтін ясап бітірдік, солып. Мысы шоколадный рәт болды. Икінші рәтіне тоғын нәқ шулай ұл. Какао құшмышығына шығызды. Мысын бір ярт сағатке халадинка қойып тұрабыз, онлар екенші рәтін солауы шақпыз. Міне шындай ПП торт келіп шықты біздің.
Шейлерігіз тәмді болсын. Ірімшіктен ғана болғаш, файдалы енді ол. Тегі ірім-атур шалма башыларын қойдан үзіп алдың? Шешек жиып, шешек тұтып, үрген мисен малы шалайм әлі. Әбейлерден сатып алдым. Балаларға дұслық, йоқшылық, дұрыслік, қызмет сүйішенлік мисалларын көрсетуде Құршақ театры ердемге келе. Құршақ театрының шартлылығы балаларға яқын, олар оңа өзлерінің ұйынларында еленгеннер. Сыр түгіл өзі бізіні де әкиет дүниесі сықландыра. Құршақ театрда шынын талантлар перде артында қола десек, еш арттыру болмаз. Шынки артистлар Құршақ артына ешіріні, әміне балаға мұғжиза бөле кеткен Құршақларыны кем тудыруын тамашашы білмейді қола. Қәр Құршақ айырым бір дүния. Оларының хис кешірішлерін тамашашыға дұрыс етіп жеткіру сірлерін Татар Дәулет Әкиет Құршақ театр артистлары яқшы біле. Бік нефис Құршақлар енді бұлар. Бұлар тұрыстивой Құршақлар деп атала. Бұл тіге Құршақ театр артистлары үшін ең ауыр система. Аның біле шілеуі. Менім үшін бек жеңіл болса да, қой кім кәдір бәлке ауырдыр емі. Онда енді әлбетті көзіні бір қошында Құршақтан алырға керек төгіл. Әгер де Құршағын ешесін дейсең, тамашашыны жәліп етсін дейсең, көзің бір қошында Құршақтан тіге өзіңнің партнерыңа төгіл. Именно шушы Құршақ білешілерге дейші мен әшілай. Рәхмет лашын. Ләкин ирегіме орын таба алмадым. Қойда юғалып ердің сен бұлай. Тамашашының түп иқтибары Құршақта болырға тиеш. Шоның үшін ешқына спектакльлерін артистлар туысын шаққора кейіннен башқара. Ол яқтылықны өзіне қабыл ете тұрған материалдан тігілі. Костюмлар башқа түсілерден болған ұшырақта нейтрал түсілер сайлана. Сіздің таныштырасым келе бізнің Мұрау Батыр спектакліндегі Құршақлар білен. Бұл спектакль бізнің ашық рәуіште де идара ете тұрған Құршақлар бар мұнда. Хәм міне бізнің Мұрау Батырымыз ол ашық рәуіште, міне мұнсы үстел үстінде ойнай тұрған Құршақ. Хәм оның бар міне ширмы үстінде ойнай тұрған оның тағын міне олмашы. Ешқына біздің спектакльде Құршақлардың міне бұл ашылай олмашылары. Бірнеше Құршақ жасылар бір ұқ персонажға. Бұл спектакльні біз ойнай біз міне шушындай милли киімнер киіп. Ләкін мұна қорағыз, бұл милли киімі біздің бірді ашық, матур түсті түгілейме. Хәтті татар халқына бетінде біз көніккен матур, яқты түсті өкілмәкілер кейген болып. Әне ешін мұна біздің түстілер, хәтті аның мұна фартуғы да шынды қораңғы түсті. Құршақны бүтін тамашашының иқтибары Құршаққа түшсін үшін, артистқа түгіл. Анарысын қазір сізге тағын көрсетіп кетесім келе менім Әдемнер спектакліндағы костюм. Міне ол шушындай іш киімі. Әдемнер спектакль бетінде ол 20-ші елларда болған вақиғаларын, ашылық вақиғаларын тасвирлей тұрған спектакль. Әмі ләкін міне шушында менім костюмім міне шушындай іш киімі.
неге іш киімі деп ойлайсыз? Шынки бұ спектакльда ашлық, ол өзі бір ойрым шәқси персонаж боларақ берілген. Ол ашлық ролін мен ойнайым. Хәм міне ол шушы іш киімінде өз ішін башқара. Міне анда шушындай құршақлар. Бұл біздің тіп персонаж енді ол біздің тіп герои біз Зәйни. Біз шушы хәлләр білән, мәне шушы ғойләнің үрнәгінде бүтін кішінің өзі рухы торқалуын күзәтәбіз шушы спектакльді. Мәне бұл қаршық, Зәбиде қаршық, аны Зәйни енді менде көрдім де, екі баланың бөлме үйіне кіріп кеттілер де юғалдылар, ол әдем ашаушы қаршық дейін. Хәм біз аны нешік көрсәтәбіз? Мәне шушылай, аның ақырда ішін ашабыз да, хәм оннан мәне шушылай етіп бала башлары келіп түші. Мәне шушылай етіп, мәне шушындай аның сірі бар. Мәне шушылай етіп, біз енді аның ашып беребіз, мәне шушы художество ярдәмінде. Мәне шушындай оның, мәне шулай қалдырым әлі. Оннарысың бай персонажы, бұ енді әлбәтті алардан ойырлып тұра. Мәне қорағыз әлі алардың қолары ұрына қошық. Мәне шындай іскіріп біткен, тоушалған қошық. Әбу енді біздің ауыл құлағы ұл бай, мәне оның рәстан мәне шылай етіп көрсәткен, оның құллары да біт рәсім ясалған үрияңы, матур қошықлар оның құллары. Кейімнәрі де оның мәне айырылып тұра. Мәне әнкәсі Зәйнінің ол енді ауырып ята, ол айта, менімде қарынымда дейі таш бар кібік дейі, ол жанлай бір кібік сілкініп жүрген кібік дейі енді ол. Аның мәне қарағыз әлі, аның мәне мұнда ішінде, шын-шынап та мәне таш рәуішінде ясады аны біздің рәссамы біз. Әне, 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 біз, біз ұбырлы қаршықны тұттық. Ұбырлы? Әйе, Зәбиде қаршық. Ол қаршық қайыршы балаларын жия, сұйып ашы, қолғанын тұзлап құя. Әне? Актерлар ролерін бетліклерді де башқара, мұның шулай ұқ өзінішкеліклері бар. Міне бұл біздің енді бұл кәжия маскасы. Міне шылай тіріп кия бізді. Міне шушының ауызын бұлай тіріп қаламда. Иәгімі кегіртіп қоя міне. Міне әр ашыған ауызға ұл менім ашыла. Міне мұнданың тишіклері бар. Міне шушы тишіклерінден біз тамаш ашыларға қарайбыз. Деге еғіліп түшіп кетмесін үшін мұнда осқада қарап алабыз сәхнеден. Міне шының біле шілейбіз енді біз. Міне шының әйінде оның костюмына келгенде. Міне шындай матур көлмек. Театр репертуарында легендар жүрші Әлфия Абзаловға бағышланған спектакльді бар. Береде барлығы 26 құршақ қатнаша. Шының 12-сі Әлфия Абзалова образы. Қарағыз әлі нендей құршақлары, олар шындай қарекетленелер еме. Міне онда, мұның нендей ауырлығы бар бұ Әлфия спектаклінің. Нек дегенде мұнда сөз болмағаштың, эмоциялар йоқ. Құршақының, мәне бүтін кешірішіні, бүтін нәрсәшілегенің, бүтінісін құршақ аша береге керек. Қунақ әнеге рәхметегіз, бізді қунақта ғалескер Камал, ғаф етегіз ең, Ғабдулла Кариев есімдегі еш тамашашылар театры өкілілері, театрдың директоры Луиза Янсуар, әм Татарстанның атқа жаңан артисті Рәмзия Зәкержанова. Қызлар, ғылдызлар, сауыңызыз, қош келдіңіз. Сәлемдейміз. Бір-бір-бізнің қатты нәрсе бірлен шығырланғанын, ненде спектакльдар, ненде премьерлар әзірләген білмейше де қолабыз. Иркутскеге бардығыз мәлі, қайттығыз мәлі деп етті дей. Барып қайттығы енді біз әнді. Субхан Алла. Қайтуын қайттық, ләкен көңілілері біз білен хаман шында ебеміз әлі. Нәрсесі білен әсер етті шоғарлық. Ой, әйтіп аңылатырлық түгіл. Ол Байкал, менің тұрмышымда, мен ғымыр бойы қияландым. Мен әйтім, Байкалына көресі келген еді. Қошында болса, көрермен мекен, ек мекен дейді. Мені театры білен тілеклер шыңға аша. Шыңға ашты. Ол шыңнан да әлленше метрға сұзылған өте көрінмәлі тұлсың мұсың ма? Өте көрінмәлі. Шыңлапта өте көрінмәлі. Өте көрінмәлі. Оның суы сап салқын, шип-шиста, бүттін мені, бүттін нәрсе көрініп тұрады.
Біз келгенде хауа илам сырап тұрайды, екі атына әлі қор ятайды деділер. Біз бірісіннен дүртісіне қадар болдық труппы білен, аннан соң мен әлі спектакльдерін қора бітіріге, программаны қора бітіріге қолдым. Хәм онысына қадар 36 градусқа қадар ісі болды. Шыннан соң біз Қазаннан құяш алып келдік. Шынды ғадеті біз бар, Архангельске ғада алып келген едік. Сүйіндік дұрысыңын әйткен уақытта бұл фестивальға әлігі өбізген. Нәрсесі білен ол шынды уникал, әлі еш фестиваль, яңағына ұздырыла башылаған фестиваль. Ләкен ол өзіншеліклі нәқ міне милли еш тамашашы театрларын, хәм құршақ театрларын жиуы білен. Біз анда өзі бізнің бүтін ярты түркі дүния білен ұшыраштық десекте ялғыш болмаз. Анда бар еді Саха Якут театрыда. Туваларда бар еді, Бурятларда, шылқы уақытта түрлі түбеклерден Братск, Кемерово театрлары да келген еді. Монголиядан? Монголиядан, Хакасиядан, шылай түрі біз жиылып. Бұл Нәурізнің бір түрі мәлі? Міне біз шыннан, шыны енді, бізді Қазанда Нәуріз бар атығында, Иркутскіде. Біз ұзар оралашауыз бітіні бізді Нәуріз ашада өткен кішілер, анда ұшырашқан кішілер. Шында фестивалер олар тағында бірлештіре шылай бітіні? Бік бірлештіре, хәм шылқы уақытта біздің үшін бек зұр тәжірибе, нәкіне милли яшлар театрлары нәрсе білен яшы екендігін көріп қайту. Хәмінді өзі бізге де ол тігі рушшылаты бейтсәк әпменный деген дейіндейім, гастроллер тұрында сүйлешу, шылық уақытта біз міне театры ұйыштырушылар білен бұл фестиваль президент фонды ердемінде ұйыштырыла, біз енді міне шы театрларының өзара қызметтәшілігі тұрында меморандумда тіркеп қайттық. Хәм Сабантойға барыға да үлгірдік әйелі. Бізге енді олдан айтып қойдылар бітінде бүтін программыны, қойдан шек нәрсе бола дегенде, Сабантойға барамыз деп, ертеге барамыз деп жиындық. Ұйықлап қалғамыз қалиде. Бұлар кеткенлер, ұятмағанлар біз. Ұяты шы болмаған жәлігінлердір енді. Программы шынды бой болғандыр. Бізге шынды міне бұл татар жәмәғатшілігі жетекшісі Иркутскедағы шол Рәмис әфенді Султанов. Енді біздің Тимур Хайм Комета деген спектакль программыға кіргенін білгештін. Мұндан бір айылық шалтыратып қойған еді. Келгештін бізні көрмеше кетмейсіз деген. Хәм Сабантойға дайында номерлар әзірлеп, шылай тіркеліп қойған едік. Алар бізге спектакль ойнаған күні өзлері келіп файыда тулы бір концерт ұйыштырдылар, анда милли опалар өзлерінің ұнықлары білен келгенлер еді. Сөйлешелер мүсін? Сөйлешелер. Татар жырларын жырлап, анда Сабантой ойындарын ойнатып, аннан соң біздің Иркутскінің міне ұшы Вампилов есіміндегі еш тамашашы театры майданында өтті көпшілік спектакльлер, хәм программа, хәм анда хәр кешіні капустниклар бұлай енді. Капустникларда міне Рәмзия апа, Халида апа, Фируза апа дүнияны бітіріп тіттіріп, бейірге де жырларға да үйреттірлер бүтін театрларына. Капустниклар олар міне хәр бір спектакліні қорайларда, әйбет міне Иркутски артистлары, қорайларда хәр бір театрының, хәр бір спектаклінің нендейдер өзіншелік табаларда шуны кешін енді көрсетелерді. Хәмді кеш біз шоларға жауап беріп, Қунағашы қарақаршы дегендей, біз де шыңдай тамаша қылып алдық. Үйреттік оларыны татарша жырларға бейірге. Екінші күнді келген едік, олар енді оларыны үйреніп, бізді қоршыладылар шылай бірлерімлен. Демек, тығыз үлімтеде өткен фестиваль. Әміне, еш тамашашылар, театрлары, нәрсе білен еш екен деген өз-өзіңе сұрауда бердің, Луиза. Нәрсе білен еш елерсің башқа үлкедегі еш тамашашылар, театрлары? Әлбәтті түрлісі бар. Ол енді аңлашыла ке түбәкінің не дәрежеде, нешік еші өбіленді ең бірінші шыратта тұғыз бәйлі. Бек білекей театрлар бар. Хәм алар үшін нәл фестивальға келу, ол өзі зұр бәхі, чүнкі алар өзлеріні әлінерсәлер. Біз бары бірді Татарстанда еші, біздің театрларға еқті бар да, міне сәбетті бары бір бек яқшы екен дейі. Біз қорап қайттық, көзетіп қайттық. Міне білекейгіне театрлар алар кішкінегіне өзлерінің декорацияларын түйіп алып келуіне де бек зұр бәхетке санайлар. Әбіз фестиваллардан қайтып кірмей біз. Бар шақты, нешікті бәйтеменді, солы, бұ фестивальға енді өзін көрсетірге әкелген театрларда, еркін тұтушыларда бар.
Түрлі театрлар бар, хәм біз, міне, нәқ шушы күннерді бізнің театрымызда инсценировка мәктәбі башланып кетті. Хәм біз, міне, шул темаларға да сөйләштік, нинди проблемалар бір ши башқа тюзлар, мейлі тюзлар. Драматургия дейлер, инсценировка, авторлар, еш режиссерлар, хәм тігі, біз өзі бізнің ортақ проблемаларымызында сөйләштік, ортақ кесешуныкталарымызны да таптық. Хәм ортақ проблема ол? Ортақ проблема әрбірімізге де мен ашу өзіміздің ақшасын сайлы бір мәселе милли кадрлар. Ортақ проблема барымызда да ашу милли кадрлар, өзіміздің шынлаптатығы милли контексттан шыққан кадрлар екен. Әкесі шу нұқталарымыз, біз мен бір-біріміздің түрлі еді программада заманша драматургия бойынша қойылған спектакльдерді хақаслар, мәселен өзілерінің эпослары бойынша көрсеттілер. Әкесі шу нұқтабыз біздің мен ашу милли эпослар. Милли бұрынғы тамырларыбыз екендігін тағын бір тапқыраңлап қайттық. Яқшы, бұ театрал сезон қойсы мезгілері білен ойруша істеп қалды екен сізнің. Бұ бетін сізнің юбилей сезоны? Әйе, әлбәтті, әлбәтті. Қойсылар білерін зияпа қалды істе? Менің үшін, мені, шақсан өзім үшін, мені күтілмеген әйбір келіп шықты, бұ Рома Джульетта да Кармельца роля. Менің бірде Ұйламаған едімді, оны ешірек кіші де ойнар деп ойлаған едім. Лекен мен бірділер, мен оны рәхәтләніп ойнадым. Юбилей сезоны ойымша шының білен істе қалайды. Менің үшін. Әйе, шақсан өз ролі енді. Әр бір кіші шылай бетінді ол. Сен әрсе береді, сенің үшін әрсе білен. Толыланды бұл сезон деп ойлесін. Иркутскеге бару, істе қалашақ енді. Біз әйтеміз, мұнда қатлы келіп, неше енді Сабантойға әлекмәске. Тұттық та, такси шақырттық та бардық. Бардық, келіп, ең вақытына келіп түштік. Нәк біз шығыш ясаған вақытына келіп түштік. Бұлар жерлап еталып, біз келіп түштік, қорадық. Бүтін дүниені қорадық. Мені шоқ қатырды бірей бір. Онда. Онда жиылғандар бетінде түрлі түбәкілерден, түрлі мелеткішілері, олар барысы да милли кейімден келгендер Сабантойға. Өзлерінің қойсы мелеттен екенін көрсәтірге тілей қолық. Онда қырғызларда, таджикларда, өзбәкілерді, татарларда, башқұртларда, қамдеки құрып қойғандар, онда палаткылар. Палаткылар құрып қойғандар, онда енді матур итіріптегі шей үрті итіріп безегендер. Түрлі милеттер, ризықлары білен, өзі милли ризықлары білен, хам барысы да бұшқа. Барысы да бұшқа. Татып қарар үшін. Сатмайлар. Қолық үшін. Міне бізде де шылай болады еллар бізде. Қолық үшін. Әйе. Бізде де шылай болады еллар бізде. Бік сықландырғаны, бік көңілі бізге құш келгені, міне ол бұриятлар ма, сахаякутлар ма, татар башқыртлар ма бүтінісі үшінде Сабантуй милли бәйрем. Анда міне ол бүлініш ек. Біз Усоли деген, Усоли Сибирская деп аталайынды. Белореченскті. Янда татар башқырт Әр ел сайын, мұна бұ ұсолыға барып, біздің шылайық өзі біздің отобабаларымыз үзінде біз тұйып қайттық. 20-ші елларда оларының шында жібергенлерді, шында түпленіп қолғанлар үйді олар. Анда көңіліні әрнете тұрған үзілері де бар, көңіліні сүйіндіре тұрған үзілері де бар дегенде, бізіні бік яратып қабыл еттілер, өрмеген жерге де отыртмадылар. Күште фойда да жиып қойтқансыз, үстәуіне лауреат болып та қойтқансыз, шын көңілден тәбірі кетеміз, тезден сезонлар ябыла бетінде. Шоңа көрі, біне шыл 35-ші сезонығыз білен сіздің тәбірікіліп, рәхәтләніп, ел етіп, яңа сезонда көрішерге насып болсын. Рәхмет. Модыға еріп, әр көрінген кейімге қызығы башқалар кібі кейінерге тұрышу, үсті-үстіне қиметлі кейімнер алу. Бір де дұрыс ғамәл төгіл. Ең дұрыс сөйлеуші ол күзгі. Мәселен, киімнің сізге туры келетірген түсін сойлығанда, күзгі қоршында басасызды, түсілеріні еңізге қойып қорайсыз, езігіз ол суланып кетейкен, демек түс сізнікі. Демек ол сізнің үшін бір уақытта да модадан шықмайшық. Ең мүхиме өзігізге өзігіз яратып қорағыз. Ең мүхиме Муса Жәлел шиғырында язылған. Әсіз қызлар сұңа қалып, ермегіз моды дейіп тағын әлләнелер ерта көрмегіз. Бұлғаш болсын енді әйді білепке сәхіфәсінде қызметтәшіміз Лилия Хизатуллинында моды үлкесінде болған кеңешілерін тыңлайық. Лилия, рахимет.
Исәнмісіз, жерші Мерлин Монро білмей айтмаған. Хатын-қызға яқшы туфли берсегіз, бүтін дүнияның көзі аңарда болашақ. Бұл туфліге ғына қоғылмай сифатлы, оңайлы матур ая киімі образының негізі. Ая киіміне иқтибар зур болырға тиеш. Бір қарағанда ғади ғына киімлерден де трендлі образ жасарға мүмкін. Яке керісінше, дұрыс сайланмағанда зинетлі, зауықлы образында юққа шығарға мүмкін. Бүгін жай үшін ая киімі сайларбыз. Аяныңша тарихқа көз салайық. Үкшәлі ая киімлерінің 100 жыл ішінде неше өзгеруін қарап өтейік. Triste et fauché, t'as pas de voisin ni d'amis à qui parler. And it's sweet like honey from a bee. This morning at the break of мода тренд турында ойланабыз екен, біздің гардеробта бұл жайды танкеткалы ая киімі болырға тиеш. Әмма ол массив түгіл, хаманың үкшесі де орта биік болырға тиеш түгіл. Минималистик гардеробта бейгітушылы көріне, образдан нақ міне ол көзге ташанырға тиеш. Екінші тренд – ауыр шүкші. Ол қолын да, нүшке де, бейік де, қысқа да болырға мүмкен. Бұл шүкшенің формысығына, ол тілесен де, оя кем де болырға мүмкен. Үшінші тренд – сандалия, ейсе үкшесіз басаношкада зұр бармаққа келе тұрған ілмек. Бұл жәйгі гардеробта тілесен де, образының модул етерге сіреділі. Дүртінші тренд бізге 3 жыл үлі кірді десек та яғыш болмас, хамыл қазірді модыда. Аны балықшы сандалия деп тәртелер. Юққа табанлы мұнды сандалилар бірін модулы аутфитлар, яғни образ арасарға мүмкін. Үкшәлі сандалияда модулы трендлар есімлігінде. Аның бұра спорт стилін қатырләткенін сойлағыз. Ол спорт шик стилінде образ арасау үшін бек яқшы. Спорт стилі турында сөз шыққан екен, спорт сандалияларында иқтибарсыз қолдырмағыз. Аның үскі үліші тұлысынша спорт стилінде шыланген болан. Ол модулығына түгіл бек оңайлы да оя киімі. Үсі күндерді мұнды оя киімі бізге кроссовқын алмаштыра ала. Ол жәге күлмәклер бленді, шортлар, түрлі өзіндіктағы итәклер бленді, ұташылы күріні. Жәйін балеткада олаштырғысыз оя киімі. Балериналарының пуантеларына ақшаған тосмалы, ейсі ұзынша башылы, ефек, ейсі бәрхіт тұқымалы. Сойлау үшін мүмкіндіклер бек көп. 70-ші иыларда актуал болған зұр тобанлы қолын үкшәлі басаношқы ғам мүліларда актуал. Бұл тренд бұйыл да кетерге ұшықмай. Бүгінгі әміне шулар сахифәні танылған дизайнер Джорджи Армани сөздерімен тамынысы келен. Стиль ғам мода орасында ойырма бары сифатта. Хәр бақыт сифатлы оя киімі сойлағыз деген тілекте, мен сіздің білен сау болашам. Ештікен едің мі? Рәссімнер опастады. Күңілге хұш келердей рәссімнер қорап қайтық дейсің мі? Икотна деомында Татарстанның Апас районында рәссамларының 44-ші бүтін Россия пленер симпозиумы озды. Онда 35 ижатшы қатнашты. Әлігі уақыт ішінде алар районның түрлі ауылларында болып, Апасның тарихи орыннары білен танышқан, сәнғат мәктәбі оқушылары білен ұшырашып ұсталық дәрісләрі берген, шылайық милли бәйрәміз Сабан тойда қатнашырға да әлгіргенлер. Жәннәт пішмәғанда ижат етәбіз, шыннан да Апас бізіне шоқ қатырды, өзінің қунақшылығы білен, өзінің шушыматыр олы күлі ұрамлары білен, әм әлбәттейінде рәссәмлер десанты келіп түшкәсінен қалық қуанды, ұрамда өтіп барышылы бізнің рәссәмлеріні көріп, оларының үшілеріне қарап, қаралып бізнің үшілер пішті әбіз матур екен деп сұқланалар еді.
44 мәртебә килгәннең иң яхшысы шул чыкты. Шуннан да шулай булды. Аннан соң инде безне куандырганы, безгә кеч белгәне глава администрации башлыгының бер команда булып, безне шулай якын итеп, зурлап кабул итеп, әңгәмәләр үткәрүләре шулай итеп, экскурсиялар күрсәтүләре шаккатырды. Һәм әлбәттә музей хезмәткәрләре, музей директоры анда алып кереп, тарихын бу якның. Бу мен Татарстаныбызның гизек кашы икән бу апас каласы. Рафаэль абы Керемуллин яшлік дусты гармонын гел үзі білен ерте. 20,000-ға көміліп ішілегенде картиналар тағын да матуррак келіп шығады ол. Тіп қынары бойынша музыкант көп еллар сәуді әлкесінде ішілеген. Рәсім білен қотлағылы аурудан сама оғып кете. Бұ сәләтіне ол Аллахы тәғаләнің миңа берген бүләгі дей. Әхалық арасында ижат ету қызықлы тәжірибе. Килеп әбиләр, апалар, яшләр, аларда җирделәр фотография микән бу, дөресме дип, куллар белән итеп карадылар. Мәйдан кулышы дип күрсәттем бөтен ничек ниләрен. Бик күңелле булды аларга. Апас ягы тау ягы дигән гыйбарәне бирегә килгән рәссамнар үз күзләре белән күреп, бу матурлыкны сүрәтләп калдырырга тырыша. Олы юлдан үтеп киткәндә апас дигән язуын да күреп китәбез. Тышкы яктан, читке яктан караганда бәлекей генә шикелле, бәлекей генә авыл шикелле ул. Ә менә үзенә кереп карагач инде зур, киң, бик каралган, хуҗалыгы бик көчле күренеп тора. Өйләр, йортлар, урамнар сүрәтендә урнашкач бик матур булып тора икән. Бигрәк тә теге Олы Күккүз авылында биек таулар, биек таулар, матур елгалар бар. Сергей Дмитриев Зәй районы балалар сәнгать мәктәбендә укыта. Планерларда 2015 елдан бирле катнаша. Кунакчыл районының күңеленә хуш килгән өлешен картинасында чагылдырган. Хәзерге көндә бу апасының тау итәге дип атала урамнары. Нинди матур урында үзәнгә урнашкан кары-карында урманнар, тау итәкләре төшерелә. И бу рәсемдәрне төшереп бетермәгән, шулай көтү кайтып килә, көтү төшеп китә авылга. Агачлар ята, бүрәнәләр, бунда киртәләр, әле кичә баранда уйлап чыгарган түгел, именно менә үз күзем белән күреп, шул сүрәтне өстәп бетерәсем килә. Пленерның географиясе киң. Чабаксар, Санкт-Петербург, Пермь, Пенза, Ижау барысында сана бетереп булмый. Апас халкының иҗатчыларга хәйер хаклы булуы, эшләренә соклануы, администрация тарафыннан җылы кабул итүләренә аерым басым ясыялар. Төбәктә үткәргән вакыт эчендә мөдәрис сабый апас характерын тыеп та өлгергән. Минем картинам монда бүләк булып ашар иң зур картиналарның берсе булыр ул. Анда шушы апасның музейыннан алынган җиһазлар, шуның иң уртасында төп фигура булып тора. Шундый зур именнән эшләнгән аның тимердән кышаулары бар. Шул кышау кырыенда 4 кеше күтәрерлек теге соплары бар, шуның белән свайкагалар. Бу бердәм кеше дип атала бу. Менә 4-5 кешенең бердәм булып свайкагу, а свай ул нигез. Димәк, ныклы нигез булса, мондагы йортлар зак торачаклар. Һәм инде мин монда күрдем апас характерын, менә шу бердәм була белү. Һәм әйткән эшне менә шу свайкаган кебек кагып, ныклап җиренә җиткерү. Район җитәкчелеге һәм бөтен Россия рәссамнар берлеге арасында төзелгән килешү нигезендә биредә иҗат ителгән әсәрләр районга бүләк ителде. Музейга тапшырылганнарын район халкы һәм кунаклары да карап хозурлана алачак. Яңа ғасыр телевидениесы югары максатларга ирешә. Алтын бертекләп җыелган кебек телевидениенең уңышлары да еллар буе тырышып эшләү нәтиҗәсе. Телевидениенең тормыш баскычларыннан югары күтәрелүен күзәтеп, үткәннәрне искә алыйк. 20 ел Яңа ғасыр каналы эфирда. 20 ел без Татарстандагы барлык вакыйгаларны яктыртып барабыз. 2013 елның 20 июнендә 27-нче Бөтендөнья җәйге студент уеннарының символик уты Татарстан җирлегендә үз юлын башлап җибәрде. Бер елдан Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры солисты Олег Ивенко, Юрий Григорович исемендәге молодой балет «Мира» 5-нче халыкара конкурсында гран-при яулады. 2015 елның бу көннәрендә
Қобан көлінің яр бойы системалары концепциясын үшілі бойынша ашық ярыш башланып кетті. Теге эрематур шалма башларын қойдан үзіп алдың? Шәшәк жейіп, шәшәк тұтып, ерген месен малы шалайм әлі. Әбейлерден сатып алдым. Сен нинди кремнар, нинди мәзілер қолданасың ол? Биттерің боланық шекілі? Ұзақ қабыл афет болмыз. Қолданасың ол ешулайда? Қолдана, малар менің бек көп. Әбіз мені табиб қысметі олық біленді әңгеме құрып. Алық әлі, шынки жәй күні қияшының тұры нұрларынан биттерісін соқларға керек екемі жәмәғат бізді қонақта Мальвина Ақтарева. Мальвина, сәлем, қош келдің. Қайырлы ертелер. Еғылып кетті өздің. Біз бет сені бейуші етіп біләс. Әсен табиб косметологта ма? Мен табиб косметологта. Дипломлы. Міне шулай болды енді. Тарихым шынды бек қызық. Менім әнеем табиб, әтем музыкант. Шуңа көре енді міне шулай келіп шықты. Бір сенде өп келеді әсін келмей. Табиб екен. Әлі көптен төгілгенде табиблар күні, медицина қызметкерлері күні болып ұзды. Сіз үшін көңілден тәбіріклейбіз. Рахмет, рахмет дейсір. Айда енді, нешілерге керек жай күн? Әйтіп дұрысын. Біріншіден, жай күні енді біздің қояш. Шуңа қояштан сақланырға керек. Ең біріншіден сақланырға керек. Кремнар, SPF кремнар білін қолланырға. Әнсенерсе? Ол мене шул қояштан сақылып тұрған крем. SPF крем деп аталай ма? Әйе, минимум 40-50. Нәрсе ол 40-50? 40-50 ол защитасы бұлайды. Дәңгізді сенде қолландың бетінде, білмейді. Байам білемейді, нәрсе сүрттілер шыны сүрттім. Әйе, қазір бір жәге дәйінді. Дәңгізге баралар, отпусклар енді көп. Шоңа көре бетінігіне түгіл енді бітін тәніні соқларға керек шол қояштан. Бек агрессив ол қояш жәйкінде. Косметика бек көп, выбор бар, енді ол нәрселер білін қолғанра керек мәй. Мен 21 төгіл 19-ші қасырға қалған бұлдарын. Шулай рақай. Бизәні мәселесінде, бет терісі бірде суламы кібік бет жәйкіні, бизәнірге керек мі, ол зиянлы ма? Мені ада құшыларға ярым ма? Мен бизән мәске керек деп өлемін, нәрсеге керек ол? Бизәні зиянлы түгіл, шынки профессионал домашний уход болса, иде мені дірес профессионал домашний уход умывалкалар индейме, анаротониклар, кремлар, қолансағыз, ол бизәні бік нашар әйбір түгіл. Мен 19-ші ғасырда қалған кіші бұларақ айта алам. Бизәні ол шын қызлар, туташлар іші түгіл. Ол башқа хүнәр иелер іші. Мен енді жәйгіде бизән мәске керек десем де бұла. Шынки ісі бетінді. Шоңа көре ол ұсы көп біләйт етейінді бізнің теріні. Әйтен бет суламы башлы көбі. Әйе, әйе. Шоңа көре жәйгіде бизән мәсекте бұла.
Вообще у показания буенча мене шо иринер кабарту инде у электен медицина да. Йок, килешми. Естественно. Мин мене за естественность. Мин узим уколы красоты айтелер шлим, яки естественные омоложения. Аныңда уколлары бар ма? Йо, уколлар түгел, мене домашний уход, уходовые процедуралар, яки чистка лица мене, ул керек нәрсе. Уколлар инде мене ботокс, яси мене. Ул ботокс зияны юк. Бізнің бит, особенно мене хазыр инде жейкіні, маршиналар бик көбей, мен актив, мускулар инде актив, шоңа көре ботокс койсаң, инде шул профилактика була маршин, заломов. Онсын ясатырға керек деп ойлым для профилактики, уже еш уақыттан инде, оныңа еші юк ул по показаниям ішлені. Демек, сіз мене шултыге матур сөзін қолланған әйбіріне, демек, ештен қолланырға ерігінсіз ме? Ол айтын білдің, ешке қарамы ол показания болсайды, уже ішлерге керек. Кісінің, демек, өзіншәлігінен тұрайы ма? Өзіншәлігінен, актив мимикасын, барсы индивидуалінді ол. Демек, неше ештен косметолог қап бора бошыларға екен енді ол? Міне, подростыкларға да косметологқа баруға керек. Подростыкларының проблема бар, акне деген проблема. Акне ол заболевание, міне прыщи деп айтабыз. Әлі ол ұялатуған бәбилерде де бола акне? Ну, в основном енді подростковый неде енді еште бола. Шоға көре, олар усугубляться етмесін үшін, шоға көре балалардың подростықта профессионал косметолог, дерматолог ертерге керек, нашул усугубление болмасын үшін. Қысқасы табиқа барып, өзіңнің бит тирелігіңі, бит шартларыңы яқшыртып, әм біліп, үйреніп қайтып, дұрыс тәрбиелерге керейін. Шылайда сіз табиғи матурлық яқылы. Ну, мен әйе, табиғи матурлық. Рәсіл табиғи матурлыққа бетінде ол бию берген әймі? Әті яғына да көшегінде де бүгін бізге көштенешке нинди бию алып келдің? Татар халық бейу әйе. Өзің қойсы яқ қызы сен? Мен өзім берім яқтан, берім татары мен, берім татар қызы әйе. Яке бүгін енді традицион татар бейуін бейін. Мұна бүтін берім халқына сәлем болып берісін, бейушілер, табиплар торт ашы ма? Нәрсе ашы? Торт, торт. Ярамы енді, ну, ашы біз енді. Кіші көрмегенде кіші көрмегенде кіші. Анар бейіміз, ашы біз де бейіміз. Мне шундай торт келіп шықсын үшін. Папа торт, екі шоколад деп атала. Екі рәтлейінді бұл. Бізге керек болашақ 200 грамм творог, 100 грамм қоймақ, 100 грамм сүт, 75 грамм сахар, песок, 15 грамм кофе, какао и желатин 15 грамм. Мне шыларын бүтін үстін. Блендерға салабыз, и шыннан әйләндіріп, ясырға бұла бек осатқына бұл тортына. Ең бірінші желатин біздің халял, специальный халял желатин алабыз. 15 грамм желатинға 75 грамм су салабыз, и оны жібітірге қойабыз. Ол біздің пақа бұларын ясағанда жібіп тұрға дейш. Мен шындай сайқыша, ол көпірешет біраздан, біз ананлары газда әзгіне. Ретебіз. Башлыйбыз. Бірінші творог салабыз. 100 грамм сметана. Сүт 100 грамм. И 25 грамм какао.
Бу біздің шоколад рәті бұл үшін үшленді. Жібереміз. Бұл әзір болған коктейль шекілі ясалған әйбірі бізді. Мен құшамыз бұлға тұптырып. Бек қатты солқында бұрға тиіш түгел біздің бұл ясалған составымыз. Біздің халяль желатин білен құшылды состав. Ол әзір. Әзір тортқа бірінші рәтін ясау үшін. Тортының соғытына, остына, оғып шықмасын үшін. Мен шындай қомыр яуыштырып шығаммен. Бірінші рәтін ясап бітірдік, солып. Мысы шоколадын рәт бұлды. Екінші рәтіне тоғын нәқ шылайып. Какао құшмышығына шығызды. Мынсын бір ярты сағатке халадинка қойып тұрамыз. Онлар екенші әтін солағы жақпыз. Міне шындай папа торт келіп шықты біздің. Шейлерігі істәмні болсын. Әйтінде? Сен әйтірге дейш бі? Йоғын, сен әйтіп сөйлештік бейді. Ерір, фойдалы тортны ашадық. Хазір фойдалы бейуіне қабылтып алығыз. Мальвина Ақтарева табипіне бір келгеш бейтмеші бермегенде.
Әфәрин, Субхан Алла. Мен әйіреклерге май болып ятты. Әлі біткейдің есімі білесің мен дейді, таныдың ма? Жан жылысы деп атала. Жан өзі әйімі әжілі, әх, ексі бірге қошылғаш, бігіректер шынды талантлы дуэт музыканттары башқарғанда, ол Татарстанның атқазаған әртісті Ринат Уәлиев дейсің мұ, аның мұна бармақлары сайын тылсым шифадыр ол мұна. Нешік шылқатлік үлгірі керектір. Әбіздің Дина Закирова Муса Жәлел премиясы лауреаты. Камал театр оркестрінің бірінші скрипкасы үстеуіне ТНВ-дағы коллега біз. Әм мұна алар келіпі дейін отырдылар. Саумысыз, қош келдіңіз, рахмет сұнды мені. Сөз жоқ енді, сөз жоқ. Мұна күні бойы ойнатып отырар едік сізді. Сәлем. Есенмісіз, бұл ойын құралларында бар тек бек зор сәлетке ие кішілергіні баш қара аладыр. Қайдан келген бұл сәлет? Мұна дедір тұрышылық арқасында, дедір сабырлық арқасындағына барлыққа келген мәлейін дұл Құдай тарафынан берілемін. Несі өлесің, Ринат абай? Бұл менімше рәсімдер, табиблар, музыкантлар, бұл мұна Аллах тәаладан құшмаса, музыкант болып болмайды деп ойлаймын өзімше. Үйреніп кіне болмайды ретті? Үйреніп те болар, но бар-бір теге. Теге жан жылысын бері болмай бар. Мына кейдегі шекілдеймі? Виртуоз болып болмастыр. Дина, сен ғойледен келгендерің деймі? Менімше ғойледен келгендер. Мен өзімні башқа әндедір кәсіпті көз алдыма да кетер алмайым. Шулай қатты. Дуэт мені қойын барлыққа келді. Баянчыларда көп, скрипкада ойнаушыларда шақты ұйық болмаса да солистлар бар. Нешіксіз мен ашылай біргәлі дуэт ұйыштырға болдығыз? Шынки сіздің бітәлі ұртақ үшлеріңіз де, шараларыңыз да бар. Сіз енді 20-ден артық кейлеріні дуэт формасында башқарасыз. Мен біргіне әйтіп кетесім келі, мені скрипкада ойнаушылар арасында мұңлы итіріп татарша ойнаушылар бік аз деп айтамын. Бүтінісі Ванесса Мэй еміштірей ма? Диярлікте ек, ек диярлікте болса. Ну, бір-екі, үш кеші бәлкен бардыр. Шуңа көре, мен шыларының арасынан Дина Закирова, аның ойнауы мен абек ұшады. Шуңа көре, біз аның мен көптен енді нешіктер мені концертлары да ұшырашы, біз ғайлы дұслары да. Тәқдіміне кім ясады? Тәқдіміне. Тәқдіміне Илнур ясаған. Тәқдімсіз ғана болды, бұл өзі бізді сезместіктен. Біз шынды ижат тада дұслашып кетіп, ғайлы дұслары да болып өттік. Хамінді әлігі тандым, әлігі яңғыраш, менің өзімнің көңілім әбек яқын. Шынки менің әнейім баянши еді. Хамінді баян скрипка қошылмасы, менімше ең халық шан. Баян біле скрипка татар халық ойын құралары болмаса да, біз аларыны татар халық ойын құралары боларақ пропагандалы. Біз әйі хам матур күйлері бізіні скрипкадан да, баяннан да нешкерек етіп, өтімлерек етіп беруші ойын құралары. Кіші көңілі өтіп кірілік етіп бі бітелі, әйімі? Ол біздің традицияға неткен енді кірген ол әлігіліктен Захетсығы Хабибулин шындай скрипач болған. Скрипке. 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 Татар ерегі скрипке түгіл ойнама дейтті әштейлер бітәлі. Әлі башқа ойын құралларында да қызықсын бар көбік деп білем. Қыл қобызда да өнесің көбік. Әйе, мен құрайда да, қыл қобызда да, нервада да. Білесі ол нервы дегеннен, ол бетінде дуэт болғаш, сіз күйлеріні ішкерткеш, ол бетінде заманына, теорисіне еріп әйтсен, ол аранжировка деп атала бетінде. Демек сіз біттен... Түрліше өне біз. Біз мені жүвем деп әйтекенде, біз тауышы біленде көбірек өне біз. Көп чараларда шығып, файлларда, пирамидада, татар жырларында. Бек көп шараларда қатнашқанымыз бар. Әмі әлекен көңілге ең яқын формат деп әйтек. Мені аранжировкасыз. Аранжировка ол тіге нені әйтмеймін, мені ішкерту деп әйтмеймін. Кейінің өз аранжировкасы. Мені бұ жерін бұлайырақ ойнарға керек, бұ жерін бұлайырақ. Мені бұ юнәлшіде кім үстілінік ала, мені нервыда ойнау дегенде. Соңа бөйлен әскелі менім. Біз бір бүтін күші көбік білмейм, біздің аңды тіге незақылар шыққаны йоқ. Утырабыз да ойнайбыз, нешек мені көңіл қоша. Мен Ринат абай білен ижат етерге бек яратам. Бұл менің үшін зор дәреже. Ринат абай бек зор рахмет сен. Демек бір-біріңізді аңылап ойнайсыз шында ғайым? Репетициялар сіз болмай әлбетті. Репетициялар бар, мәлекен репетицияда ойнау, өзі бір концерт номері көбік келіп шыға. Дұрысын айтқанда мені... Яздырған вақытта да оның қадарлы шықмай репетицияда көбік. Ол бет жывойға тірі тауышқа ойнау, ол өзіне көрі бір өзіншәлік. Бірге сулайсың,
бірге ойлайсың. Импровизация да бардық. Импровизация да тыңдайсың. Паузы тұтасың. Ой, бик рәхәт ол, білесізме? Дуэт болса, шондай болсын ол. Қазіргі дүниеде көп кіші Европаға тартылған вақытта, міне аранжировкалар біле толған дүниесі, біз міне өзімізге шондай юаныш таптық. Бізге рәхәт һәм жылы. Дуэт ішләре аларны нишләтәсіз? Ойнадыңыз бітті ме? Ойнадыңыз бітті ме? Сен WhatsApp-та жіберәбез. Біз тіркеп барабыз ол әйелдерді, біз шынки студияда яздырып барабыз. Біздің бір дисклік енді жиылғандыр. Зор хиял ол. Демек, алла бірсе диск яздырып, сіздің дуэт әсерлерін тыңлау мүмкінлігі туашақ ма? Бірер финансиятларын теге бұлдырып шағырсақ. Бұл жерлерді біз кетер біз Ринат Абай жайлап қынай өміршіл. Алла бере, алла бере өміршіл ма? Организационный моментлар ма деп айтасың. Әлігі шунсы сүйіндірі, әлігі формат бик көп кішілерге ұшы, хам біздің көп шараларға шақыралар, бұлсын мұ ол ғайлә мәжілісі, зұр шаралар. Біз міне аранжировкасыз баян скрипкаға ойнап, кішілерінің көңілерін көрәбіз. Хам шушы формат яратушылар, айрыша бик зауықлы кішілер. Алар музыкының нәрсе екен аңғалшылар. Екенші күштен әшін енді? Тізмә мі, халық киімі? Жан жылысы мы тағы бір мәртебе. Біз сізге жан жылыбызны қушып, бик матур вальслар әзірледік. Хам енді сіздің көңіліңізге хуш келер деген үмітте қалабыз. Манзара тамашашысы да бүгін бик бәхетлі болар дейді. Үмітленебіз. Баянда Татарстанның ат қазаған артисті, виртуоз музыкант Ринат Валиев, скрипкада Камал театрының бірінші скрипкісі Дина Закирова, Муса Жәлел премиясы лауреаты махсус сіздің үшін.
Субханалла, Дина Билен, Рината Абиға, рахмет яусын. Мне деген иттір файл сайлендік рахатлады беймін. Нәк бейген кемік болды бит балай. Сүйінішлі мезгілеріңіз көп болсын, құрметлі тамашашыларыбыз. Келесі шырашуларға қадар сау бола шабыз сіздің білен. Тұрмышығыз дәртлі мотор вальс кемік ұссын. Келесі шырашыларға қадар сау болыңыз, құрметлеріңіз. Айда, бір қолыңыз.